Ауыл шаруашылығының дамуын тежеп келе жатқан басты проблема жайылым мен шабындық тапшылығы. Бір кезде мемлекеттен тегін жер алған тұлғалар оны ұқсат алмай отыр. Енді сол бос жатқан жерлерді қайтарып алу керек. Жері баршаға ортақ байлық, бірақ ол тек жұмыс істейтіндерге ғана тиесілі болу керек деген болатын президент Қасым-Жомарт Тоқаев өз жолдауында. Қазір осы түйінді мәселе біртіндеп шешімін тауып келеді. Атырау облысында пәрменді іс-шаралар жүзеге асырыла бастады. Өткен бір жылда кәдеге аспай бос жатқан 42400 гектар жер телімі мемлекет меншігіне өтті. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Құрман шаруашылығы өз өнімдерімен облысқа кеңінен танымал. Мұнда қазір 600-ден астам мүйіздері қарамен 2000-дай қой бағылуда. Шаруашылық тауарлы сүт фермасына негізделген. Қазір мұнда 200 бастай сиыр сауылса, келешекте өндірісті ұлғайту ойда бар. Тек өріс тарлық етіп тұр, дейді шаруагер. Мал басын деп мұнан 1000-ға да жеткізуге болады. Просто бізде жер мәселесі жетіспей тұр енді. Айналдырған бізде 3,5 гектар жеріміз бар, жылқыларымыз бар, түйелеріміз бар, қойымыз бар. Соны бізде жер жетіспей жүр кішкене. Қазір қай шаруашылыққа басында осы мәселе. Атырау облысында ауыл шаруашылығына жарамды 10 миллион гектарға тарта жер бар. Кезіндегі кеңшарлар ізінде құрылған шаруашылықтар бұрынғы қыстақтар мен жайлауларын сақтап қалыпты. Ал кейін кәсіп бастағандар жерден таршылық көріп келеді. Себебі бос жер телімі жоқ. Барлығы бір кездегі жеке жерлендірудің желеуімен өзгенің қолына өтіп кетіпті. Өкініштісі сол, қараусыз қалған жер телімдері бос жатыр. Жалпы 2 жылдың ішінде 65 мың гектар жер анықталып, оның ішінде 51 мың гектар жері мемлекеттік меншігіне кері қайтарылды. Кодекс талаптарына сәйкес міндетті түрде бірінші нұсқама беріледі, ол бір жыл ішінде. Егер ол нұсқаманы орындамаған жағдайда ары қарай сотқа жүгінуге болады. Қайтарылған жерлер біртіндеп иесін таба бастаған. Былтыр 420 шаруашылыққа 3000 гектар жер берілді. Биыл тағы 72 шаруашылықтың ұсынысы қанағаттандырылатын болады. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, хабар, Атырау облысынан.